Егемендік тұрғыдан жаңа президентті сайлау еліміздің тұрақты дамуына үлесін қосып, жаңа бастамаларға әкелмек. Бұл саяси науқан мемлекеттілігіміз бен тәуелсіздігімізді нығайту жолында жасалған маңызды қадам. Қостанайлықтар осындай пікірлерін білдіріп жатыр. Сайлау науқаны басталды. Кандидаттар есімдері бізге белгілі болып жатыр. Мен ойлаймын, осы сайлау ол сайланбалы мемлекеттік лауазымдарға адам таңдау науқаны. Сондықтан бұл өте халық үшін де өте маңызды. Осы мынау енді қазіргі уақытта геосаяси жағдайға байланысты және ішкі жағдайға байланысты, мен ойлаймын, осы сайлау уақытында жарияланды. Неге дейсіз ғой, осы сайлау елімізді дамыған мемлекеттер қатарына көшеміз деп ойлаймын.